Одан кейін саусақтарыңыз 10 тонна болса да лайк басып таратыңыздар, басып жіберіңіздер деген сөзді неге күнде айта бересің дейді. Ой, апа, мен оны бір-ақ рет айтқам. Ел соны қиып алып, оны әрбір сөзімнің басына соны жапсырып, соны қайталап отыр десем, түсінбейтін ел бар екен. Осыны көтермесең, осыны блогерің жазбасаң, тілшің жазбасаң, осыны жаңағы белсенділер, осыны Қытайдың елшілігінің алдында ереуіл өткізбесең, Қытайдағы қазақтарды аштықтан, аурудан қырып жатыр екен демесең, осы тақырыпты көтермесең, енді Құдайдың қарғысына қалғаның қалған. Себебі ол бауырыңның сенің мойныңда қақысы бар. Ол бауырыңның сенің мойныңда қақың бар сенің. Сен оның алдында, Құдайдың алдында сұраласың, абсолютті сұраласың. Ол сенің бауырың, туған бауырың, ол туысың, сенің қазағың. Сен естіп тұрсың, біліп тұрсың, саған жетпеді емес, міне біз жеткіздік құлағыңа. Ертең сен Құдайдың алдында мен естімедім, көрмедім, қақым жоқ, ой, ол Қытайдың ішкі шаруасы деп сен Құдайдың алдына барғанда оттай алмайсың. Құдай сенің жазаңды мына дүниеде де береді. Енді қазақ, сен енді көтеріл ат, көтеріл, атыңа мін енді. Мынау Қытайға наразылығың таныт, қолыңа бір бет қағазға жазба, пикетке шық, әлеуметтік желіге наразылығыңды таныт. Мынау Қытайдың консулының алдына барып шық, атаңа нәлет қазақтың полициясы қамаса қамасын, 15 күнге қамалып шық. 15 күнге қамалып шық, 15 миллион жылдық тозақтың отынан құтыласың. 15 күнге қамалып шық. Қазақстандағы ұйғырлар, Қырғызстандағы ұйғырлар, Өзбекстандағы ұйғырлар, енді сендер қорқынышын тоқтатыңдар. Самсаханаңды жауып тастаса, жауып тастасын. Палауханаңды жауып, наубайханаңды жауып тастаса, жауып тастасын. Шық, ұйғырда бір тірі ұйғыр қалмайтын болды. Міне, Шыңжаңда бір тірі ұйғыр қалмайтын болды. Ай, Қырғызстанның батыр қырғыздары, айналайын, мен қырғыздарды жақсы көрем. Қырғыздар шығыңдар, Қызылсу Қырғыз автономиялы облысы деген жер бар. Мынау кезінде қырғыздың жері, оны Қытай жаулап алған. Қызылсу Қырғыз автономиялы облысы деген жер, ол мынау Қырғызстандағы Ыстық көлің ойнамай қалады оның қасында. Ыстық көл деген ол жердің қасында түк те емес, ол жердің жәннаты Қызылсу Қырғыз автономиялы облысы. Мен оның Ұлықшат деген жайлауында болдым. Мен оның Ақши деген атақты Манас Жүсіп Мамайдың туған ауылы Ақшиде болып, Жүсіп Мамай марқұмның үйінде қонақта болдым, қондым сол үйде. Ол жердің жәннаты, қырғыз жерінің ең сұлу жері, ең шұрайлы жері, ең керемет жері, жәннаттың бір пұшпағындай жер сол Қызылсу Қырғыз автономиялы облысы. Сол жерде қырғыздар жасайды. Сол қырғызыңды қытайлар қынадай қырып жатыр, айналайын Қырғызстанда қырғыз бауырларым. Енді көтеріліңдер, мынау Қытайдың елшілігінің алдына наразылыққа шығыңдар. Батырлар, ақындар, жазушылар көтеріңдер мынау. Ей, мына Қытайда қырғыздарды сендер өстіп қамап, аштықтан карантинді сылтауратып өлтірсеңдер, сұрағы бар деп жаңағы кеуделеріңді көрсетіңдер. Айналайын өзбектер. Айналайын өзбектер. Сен ойлама, ол Қытайда, ұйғырда менің не қақым бар, қазақ өлсе өле берсін, қырғыз өлсе өле берсін деп. Айналайын өзбектер, бір бауырсың. Ұйғыр деген 98-де 99% өзбек. Өзбек деген 98-де 99% ұйғыр. Ұйғыр десең өзбек, өзбек десең ұйғыр. Атам заманда сол өзбек өзбек болмай, ұйғыр ұйғыр болмай тұрғанда бәрің бір тілде сөйлегенсің. Анау ең шығысы Қотаннан, оған Қашқарға, одан жаңағы Күшанға, Күшарға, Ақсуға келген керуен сол Ташкент, Самарқан болып, одан анау қазақтар жасаған Түркістан жаңағы ескі қалаларға, Сығанақ, Шыршық қалаларына кетіп, содан Еуропаға, Мәскеуге кеткен. Соның бәрі анау орта, жаңағы Орта Азиядағы ескі қалалардың тізбегі, маржанның тізбегіндей тізбек, молданың таспиғындай, сол таспиқта тізілген маржандай болып тізілген тізбек, сол анау басы Қотаннан, Қашқариядан басталып, ортасы мына Сыр өзенінің бойында қалаларға жалғасқан, мынау Самарқан, Ташкеніңді бәрін жалғаған, Хорезм, Қоқаныңды жалғаған сол қала, сол өзбек пен ұйғыр бір халық. Енді сен өз бауырыңды Қытай қынадай қырып жатқанда, Өзбекстанда самсаңды жеп, палауыңды жеп, мәз болып отырсаң, ертең Аллахтың алдында сұраласыңдар. Ертең Аллахтың алдында сұраласыңдар. Естімедім, көрмедім, аңламадым, тыңшамадым деп айта алмайсың. Алланы алдай алмайсың, бендені алдайсың. Қойныңда қатыныңды, тіпті шайтанды да алдасаң алдайсың, бірақ Алланы алдай алмайсыңдар. Қазақтар, өзбектер, қырғыздар, татарлар, айналайын бауырлар, мынау Қытай, Қытайдағы мынау қазақты, Ұйғырды, қырғызды тұқымымен құртып, тұздай құртып, дірі қалдырмай, бір пендені тірі қоймайтын сұмдық саясат жүргізіп жатыр. Бұл медианы, бұл ақпаратты тіпті біз түгілі шетелдегі демократ қытайлардың өзі зарлап медиаларына салып жатыр. Іле Қазақ автономиялы облысында міне 40-шы күн карантин. Сол Іледегі Қытайының өзі шырылдап салып жатыр. Себебі ол Қытай деген әбден құл болып кеткен халық. Олар әдетте әбден жанына батпаса, сүйегіне жетпесе көтерілмейтін халық. Олар неге шырылдап жатыр? Себебі ана зұлымдықты, ана үйінде жатып мәйіті сасып кеткен көрші қазақ, көрші ұйғыр, көрші қырғыз үйінде жатып өліп мәйіті сасып кеткенді олар көріп отыр. Олардың да шарасы жоқ, есіктері кәдімгі қамалған, дәнекерленген, сваркіленген, оларды аттап баса алмай отыр. Мына Қытай компартиясынан қазақты, ұйғырды, қырғызды мақсатты түрде қынадай қырып жатқанын көріп, Қытайдың өзі шыдамай қалып жатыр. Міне әлемдік халықаралық медиада дабыл қағып жатыр. Енді айналайын қазақ, ұйғыр, өзбек, қырғыз. Енді сен неменеңнен қорқасың, айналайындар ау? Ей, бір ереуіл жасаңдаршы, ей, айналайындар, бір ереуіл жасаңдаршы, бір ереуіл. Бір Қытайдың елшілігінің алдында, Ташкенттегі елшіліктің алдында, Бішкектегі елшіліктің алдында, Алматы, Астанадағы консулдықтардың елшіліктерінің алдында бір ереуіл жасаңдаршы, дүниеге дабыл қағыңдаршы. Бітті, болды. Бітті, содан кейін ары қарай халықараның назарын аударасыңдар, жергілікті медиаға дабыл қағасыңдар, сосын бауырыңды құтқарып қаласың ғой, әй, сұраушысы бар екен дейді. Әй, жаманына келсе 15 күн қамаласыңдар, әй, 15 күн қамалғаннан өлмейсіңдер, бірақ ана жерде миллиондаған бауырларыңды аман сақтайсыңдар ғой. 15 күн қамаларсыңдар, мақұл. 15 күн қамалғаныңмен ана жерде миллиондаған адамды тірі сақтап қаласыңдар. Мынау жер әлемнен құпия ұстап, жер әлемнің көзін бақырайтып қойып, дәл мына заманда геноцид жасап жатыр. Ал сен соны естіп, ой, обал бопты, Құдайдан жәрдем болсын деп бетіңді сипасаң, ертең тозақтың төрінде өртенесің. Тозақтың төрінде өртенесің. Ол дұғамен құтқара алмайсың, қаракетпен құтқарасың. Аллахтың ілімінде айтады, зұлымдық болып жатқанда бірінші қаракетіңмен қарсы тұр дейді. Зұлымдық болып жатқанда қаракетіңмен қарсы тұра алмасаң, тіліңмен қарсы тұр дейді. Ал тіліңмен де қарсы тұра алмасаң, жүрегіңмен оны жек көр. Және Құдайдан жәрдем тіле, бірақ ол иманның ең әлсіз дейді. Міне, дұға жасау ең әлсіздік. Үшінші категория. Бірінші категория қаракетіңмен қарсы тұр. Сондықтан айналайындар, мынау зұлым қырғыздың полицейі, зұлым қазақтың диктаторлары, мынау зұлым өзбектің полицейлер қамаса қамасын. 15 күн қамалып шығыңдаршы, еркек тоқты құрбандық. 15 күн қамалып шығыңдаршы, наразылық білдіріңдерші, танытыңдаршы, жазыңдаршы, көтеріңдерші, видео үндеу тастаңдаршы, ақпарат медиа жазыңдаршы. Ей, тілі байланып қалғыр, тілі байланып қалғыр ақындар, жазушылар, журналистер, ей, қаламкөштер, ей, тілдерің байланып қалсын, егер осыны көтермесеңдер, жазбасаңдар. Ей, ақын, жазушы, интеллигент, зиялысымақ, осы тақырыпты көтеріп, мынау Қытайда қынадай қырылып жатқан, мына ауыл-ауылымен қырылып жатқан мына сұмдықты көтермесеңдер, Аллахтың сендерге лағнеті мен қарғысы болсын. Бауырымыз қиналып жатыр, бауырымыз шырылдап жатыр, бізге ақпарат деген жетіп жатыр. Бізге жеткен ақпаратта қисап жоқ. Ауыл-ауылмен қырып жатыр екен, ауыл-ауылдармен үні қалмай, тілі шықпай қырылып жатыр екен. Енді осындайда үндемесеңдер, енді осындайда көтермесеңдер сұмдық. Мынау Ши Цзиньпин деген сұмырай, мынау Қытай коммунистері оны тып-типыл сол ауруға сүйеп, ауруды сылтауратып, ауруды сылтау қылып, қырып тастап, содан кейін міне бәлен миллион Қытай өлді, соның қатарында 10 миллион ұйғыр қырылды, 3 миллион қазақ қырылып қалды, жарты миллион қырғыз қырылып қалды, обал болды деп отчет беріп отырғалы отыр. Енді осыны сен көтермесең, сен араша болмасаң, сен осыған қарсы наразылық танытып, ақпараттық дабыл қақпасаң, о жердегі қазақты, қырғызды, ұйғырды құтқаратын бенде жоқ. Америка, Еуропа құтқармайды, естеріңізде болсын. Америка мен Еуропаға бұның барлығы тек саяси ойын. Оларға өз мүддесіне керек кезде керекті тақырыпты көтереді. Өз мүддесіне керек кезде керек тақырыпты көтереді. Сол саясаткерлер, сол саяси партия, сол саяси элита осы тақырыпты көтергенде өзіне пайдалы болса, ол көтереді. Өзіне зиянды болса көтермейді. Күрттерді Америка мен Еуропа қолдағалы 100 жыл болды. Бірақ күрттерге ешқашан тәуелсіздік алып берген жоқ. Күрттерді өткенде Норвегия мен Швеция Күрттердің тақырыбын ең қатты көтерген. НАТОға кіретін кезде Түркия кедергілік жасады. Себебі НАТОның заңы бойынша барлық мүше қол қойғанда ғана жаңа мүше кіреді. Ал Норвегия мен Швеция орыстан қорыққан соншалық НАТОға кіргенде ғана жан аман қалатынын білді. Сонымен Түркия кедергі жасады. Түрктің алдына келіп жалынды, түрік айтты: Петқоллашыларды қолдамайсың, бүкіл петқоллашыны Түркияға қайтарасың, күрттерді қолдамайсың, бүкіл күрттің саясаткерлерін қайтарасың деді. Норвегия мен Швеция ойланбастан қол қойып келісті. Яғни күрт тақырыбы Еуропаға да, НАТОға да, Норвегия, Швецияға да тек саяси құрал. Саяси құрал. Саяси құрал оған керек па? Керек. Ал өзінің ұлттық мемлекеттік мүддесі болғанда, жаңа саясаткерлердің жеке бастық амбициясы үшін керек болғанда, ол кез келген тақырыпты сата салады. Ұйғыр тақырыбы да сол, Шыңжаңдағы қазақ тақырыбы да сол, кез келген адамдық тақырыбы да сол. Сондықтан бұл жерде әлемде құтқарушы Құдай жоқ, көктен Иса пайғамбар түспейді, жерден Мәді шықпайды. Ақыр заман болмайынша өзімізді өзіміз құтқарамыз. Еуропа мен Американың пайдаланатын тұсынан пайдаланамыз. Адамдық құқық деген тақырыпты көтереміз. Өзіміздің Қытаймен болған экономикалық қатынасымыз бар, газ, мұнайымыз бар, басқа да тақырыптарымыз бар. Енді соның бәрін сылтау қыла отырып, Қытайдың кеңірдегінен қысып наразылық танытсақ, бүкіл халық болып көтерілсек, Қытай аяғын тартады. Сонда ғана Қытайдағы 3,5 миллион қазағымызды аман сақтап қаламыз. Ойлан, қалың ұйғырлар, Қазақстандағы, Қырғызстандағы, Өзбекстандағы ұйғырлар. Ойлан бүкіл өзбек, ойлан бүкіл қырғыз, ойлан бүкіл қазақ, ойлан бүкіл адамзат баласы. Мынау зұлым, құдайсыз, коммунистік, фундаменталистік, радикалдық, фашистік мынау Қытайдың жүйесінен қазағымызды, бауырларымызды, қырғызды, ұйғырды аман сақтап қалайық. Осы сөзімді тоқтаусыз таратыңыздар, тоқтаусыз таратыңыздар. Міне 1234 қазақ көріп отыр екенсіздер. Осы сөзімді таратпаушыларға, осы сөзімді таратпаушыларға Аллахтың лағнеті болсын. Осы сөзімді жеткізбесе айналасына, жора жолдасына, туысына кім жеткізбесе, Аллахтың қарғысы мен лағнеті болсын. Осы Қытайдағы зұлымдық туралы дабыл қақпағандарға Аллахтың лағнеті мен қарғысы болсын. Ал кім осы тақырыпты көтерсе, Алла оның екі әлемін нұрлы жарық қылсын. Кім осы қорлық көріп жатқан бауырларымыздың тақырыбын көтерсе, Алла оның бұрынғы және кейінгі күнәсін кешіріп, бұл дүниеде және ол дүниеде мәртебесін үстем, жүзін жарық, еңсесін биік қылсын. Кім осы тақырыпты жабуға тырысса, осы тақырыптың үнін өшіруге тырысса, кім Қытайға жақтас болса, Алла оны бұл дүниеде қор қылсын және мәңгілік ол дүниеде қор қылсын. Аман сау болыңыздар, таратыңыздар. Ашынғаннан ащы даусым шықты, шарасыздан шығып отыр, жаздық көтеріп жатырмыз. Қытаймен біз 16 жылдан бері алысып келе жатырмыз. Қытайдағы 3,5 миллион қазағымызды біз осы халықаралық дабыл қағу жолыменен, ашық арыз көтеру жолыменен құтқарып қалдық. Қытайдың Шыңжаңдағы концлагерін әлемге біз аштық. Қытайдың аждаһардың аузына семсерімізді серт ұстап, ертөстік құсап біз шықтық. Осы Қазақстандағы ата жұрт шықты. Қазақстандағы осы Қытайдағы туыстарын қорғаған 30 мың қазақ шықты. Солардың 30 мың видео арыз арқылы бүкіл дүние жүзіне Қытайдың қылмысын ашты. Қытай қорыққаннан сол қазақтарды босатуға мәжбүр болды. Біз міне дәлелдедік осыны дүние жүзіне. Енді оның тағы екінші реткі күрес міне басталды. Осы екінші күреске атсалысыңыздар. Және айналайын, қалың, Қытаймен байланысы бар қазақтар, WeChat, TikTok арқылы сөйлесетін қазақтар. Нағыз ата жұрт еріктілерінің телефондарына хабарласыңыздар. Хабарласыңыздар. Барлық ақпараттарды жеткізіңіздер. Бізге жеткізіңіздер. Осы YouTube'тың астында ата жұрт мүшелерінің барлығының телефоны тұр. Сол телефондарға хабарласып, Қытайда болып жатқан жағдайды айтыңыздар. Мына аштықтан, аурудан қырылып жатқан қазақтар туралы ақпаратты жеткізіңіздер. Құтқарудың жалғыз жолы отырып ап еңіреу емес. Құтқарудың жалғыз жолы көрші қатынға, абысыныңа барып ойбайлап жылау емес. Құтқарудың жалғыз жолы ақпаратты бізге жеткізесіз. Біз халықаралық дабыл қағамыз. Осы арқылы ғана құтқарамыз. Аман сау болайық. Жағаласпай жан қалмайды. Жағаласпай жан қалмайды. Бұл сынақ ол жердегі қазақ, ұйғыр, қырғыздың басына келген сынақ. Бұл сынақ және тұтас Орта Азиядағы қазаққа, өзбекке, қырғызға, қарақалпаққа, татарға, түркпенге бәріне келген сынақ. Бұл сынақта сен үнсіз қалсаң, сен зұлымдармен біргесің. Сен жауыздармен біргесің. Зұлымдықты көре тұрып үнсіз қалғаның үшін Аллахтың лағнетіне қаласың. Ал зұлымдыққа шамаң жеткенше қарсы тұрасың, Аллахтың мейіріміне ие боласың. Аман болайық, сау болайық, естуші таратуға міндетті. Бұл сөзімді естігендер кесіп, пішіп, қиып, өңдеп, монтаждап тарат, аудиоға айналдырып тарат, тиктокқа тарат, инстаграмға тарат. Бүкіл салуға болатын Facebook, Twitter, YouTube бәріне сал. Жеткіз, естімеген адам қалмасын. Орта Азиядағы Қытай экспансиясына қарсы тұру керекпіз. Қытайдың компанияларына қарсы тұру керекпіз. Қытайдың осы бүкіл Орта Азияны жаулап алуына қарсы тұру керекпіз. Бүгін Қытайдағы қазақты, ұйғырды, қырғызды қынадай қырған Қытай ертең сенің тұқымыңды тұздай құртады. Осыны ұмытпа. Қытайға қарсы күрестің екінші толқынын бастайық. Аман сау болайық, құрметпен, Серікжан Біләшұлы.